Так, менің фобияларым. Мен неден қатты қорқамын? Давайте көрейік. Егер қатты қорқатын болсам, мына бірінші, екінші орындарда болады да. Егер онша қорқпайтын болсам, соңғы орындарда болады. Тісті емдеу, я ненавижу. Негізі прекрасно түсініп тұрам да, укол салғаннан кейін ауырмайды, бірақ сонда да до конца қорқып отырам ғой ше. Так что давайте екінші орын болсын. Қараңғылық. Үйде свет өшіп қалса да, қап-қараңғы болып тұрса да, вообще қорқпаймын. 9-ші орын давайте. Tight spaces. Тар жерлер жоқ. Қорқпаймын. Тар лифт дейді. О, роллер-костер. Яғни аттракцион. Я обожаю. 10 место. Уколдан вообще қорқпаймын. Уже кішкентай кезімде, есімде 5-6 жасар кезімде, мама мені укол салдыруға алып барған кезде уже қорқпай, жыламай тұра беретінен, вообще қорқпайтын, өйткені көп ауырғам да. Кішкентай кезімде экзорцизм. Как это понимать? Типа қара дуа сондай бірдеңе ма? 6 бола салсын. Жоқ, высотадан қорқам деп айта алмаймын, өйткені аттракциондарды жақсы көрем. Клоуны. Жыбырлақ құрттан и жыланнан ненавижу, қатты қорқам. Ашин фотосын, видеосын көрсем болды, жаман болып кетем ше. И паук 3-ші орында. Нормально.